Бүкіл адамзаттың бас ауруына айналған коронавирус әлі күнге дейін өршіп тұр. Соңғы күндері дерт жұқтырғандардың көбі 30-59 жас аралығындағы ересек адамдар. Оған қоса вирусқа шалдыққан 400-дей бала бақылауда. Жұқпалы ауру белең алғалы 27 мыңнан астам ақтөбелік ковид жұқтырып тіркелді. Бұл дерт әлемді жайлағалы ақхалаттыларға тыным жоқ, артылған жүгі ауыр. Күніне 100-ден науқасты қабылдап вирустан емдейді. Кеше тағы 120 адамның аты жаман ауруды жұқтырған анық болды. 10 мыңдай адам үй карантинде жатыр. Соңғы тәулікте 30 тамыз күні 127-123 жаңа жағдай тіркелді. Оның ішінде симптомдармен 108 жағдай. Ең көбі ол Ақтөбе қаласында 84 жағдай. Алғада 15 жағдай, Ырғызда 1, Хамдада 1 жағдай, Мартөкте 2 жағдай, Мұғалжарда 1 жағдай, Хамтауда 3 жағдай, Ойылда 1 жағдай. Және де симптомсыз ол 15 жағдай. Сәйкесінше ауру ұшыққалы мобильді топтар белсенді жұмысқа кіріскен. Салтанатты шаралар өткізілген үшін 3 рет алтын шатыр, 2 рет тұмар, юрта, нұр ресторандары, және Хан Сарай, Алтын, Тұран, Көркем, Сәке, Асыл, Той, Думан ресторандар айыппұл салынды. Бетперде режимін сақтамаған үшін Дина гипермаркетінің әкімшілігіне шара қолданды. Карантин режимін сақтамаған үшін Хейдж, Лаунж Бар, Супер, Арзан, Қалам, Сигма дүкендерінің администраторларына хаттамалар толтырылып, әкімшілік шара қолданды. Облыс бойынша 1200-ден астам адам қазір ем алып жатыр. Оның 300-дей ауыл аймақтағы инфекциялық стационарда. Науқастардың 17-сі өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал 40 адам инвазивті емес құрылғыға таңылды. Тек ересектер емес балалардың арасында да вирус жұқтыру дерегі жоғары. Қазір 394 бала бақылауға алынса, оның 24-і ауруханада жатыр. Бәрінің жағдайы орташа ауыр, ал 56 жүкті келіншектің 4-теуі өзін нашар сезінеді. Жүкті әйелдер бойынша 146 әйел бақылауда, 56 әйел стационарлық ем алуда, 4 әйелдің жағдайы ауыр. Карантиндік стационарлар бойынша 13 адам бақылауда, Мартөк ауданы бойынша 9, Қарғалы ауданы бойынша 4. Инфекциялық кереуеттер жүктемесі 66.4% құрап отыр, реанимациялық кереуеттер жүктемесі 49%. Коронавирус инфекциясын тестілейтін 11 зертханамыз бар. Райгүл Еншубай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.